Вакцина алда, ақшалай сыйлық ұт. Осындай атаумен халық арасында кеңінен тараған ауқымды ұтыс ойыны жалғасын табуда. Еске салсақ, облыста індетке қарсы екпені алған тұрғындар арасында қаржылай ұтыс ойнатылуда. Ал кезекті жеңімпаздар кім? Толығырақ сюжетте. Деннің саулығын ойлап, екпе алған атыраулықтар үшін бұл таптырмас мүмкіндік. Яғни, бағы шапқан тұрғын 200 мың теңгені олжалайды. Кезекті ұтыс ойында тікелей эфирде кездейсоқ сандар генераторы арқылы 10 жеңімпаз анықталды. Ай, бәрекелді, я, сізді? Я, сіз ақшаңызды азаматтық альянсы орталығынан келіп ала аласыз. Құлманов көшесі 111. Немесе біздің көмекшілеріміз сізге хабарласып, уақытын және мекенжайды толықтап түсіндіріп береді. Ұтыс ойынына 10-20 шілде аралығында екпе алған 34 мыңнан астам атыраулық қатысты. Олардың дені вакцинаның алғашқы компонентін салдырған екен. Кезекті жеңімпаз өтенім азамат қуанышын жасырмады. Ол номері бірінші қалалық емханадан екпе алған. 200 теңгені жеңіп алдыңыз, құттықтаймыз. Аха, сіз қай қаладансыз? Қай ауданнан? Атыраудан. Атырау қаласынан, иә? Егер де құпия болмаса, вакцинаны қай пункттен алдыңыз? Оған, мен поликлиникадан алдым ғой, Атыраудан. Аха, емханадан алған екен. Иә. Қазір көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Ал ұтыстың әділ өтуі үшін арнайы сарапшылар шақырылған. Олар іс-шараны қос қолдап қолдайды. Бақылаушы ретінде тағы да көзім жетіп отыр, анық, ашық болып атқаны. Алдында бірінші қатысқаннан кейін жақын жолдас жігіттерім хабарласып маған сұрайды, қалай осы ұтысқа қатыссам болады деп. Айтамын, ол қатысатын ештеңе жоқ, вакцина алсаңыз болды, автоматтық түрде сіз базаға енесіз, сол жерде бағыңыз жаңылатса, если сол манағы ұтысқа ие боласыз деп. Енді ол нені білдіреді? Ол уже қоғамдағы адамдардың көзқарасы. Яғни ұтыстың соншалықты шыншыл болатқанын түсінуге болады деп ойлаймын. Ауқымды ұтыс 30-шы қазанға дейін жалғасады. Жалпы жүлде қоры 40 миллион теңгені құрайды. Сондықтан бақ сынап көріңіз. Гүлфани Қамзи, жаңалық қызметі.